Сәлем, менің есімім Жұлдыз, жасым 22-де, 2001 жылғымын және кірпік саласында, сұлулық саласында жүргеніме уже 6 жыл болды және 6 жылдан асып бара жатыр. Және менің өзім тәжірибем жайлы сіздермен бөлісетін болатынмын және үйрететін боламын. Және де маған тіркеліңіздер, себебі менде өте құнды ақпараттар болады, жіберіп алмаңыздар. Және де білгілеріңіз келген информацияны маған комментарийға жазсаңыздар, мен сіздерге міндетті түрде жауап беремін. Және колокольчикті және лайкты басуды ұмытпаңыздар. Мен сіздердің қолдауларыңызды күтемін. Қазір мен сіздерге 3D, 4D пучокты қалай ашуға болады және дұрыс ашуға болады және клей аз қалай болу керек, соны көрсететін боламын. Кеттік. Мына жерде көріп тұрғандарыңыздай, мен уже клейді құйып алдым. Осындай бір капля клей құйып алсаңыздар жетеді. Және бізге осындай пинцетімізбен бастапқы бір кірпікті осылай алып тастаймыз, потому что бұл сау кірпік емес. Және осылай аламыз. Клей түскен моментке дейін аламыз. Осылай пинцетпен аламыз. Және осындай саусағымыздың осы жеріне қоямыз. Потому что мына жеріне қоятын болсақ, бізге тырнағымыз әсер етеді. Кейбір қыздар маникюр, гель покрытиемен жүргендіктен тырнақтарына әсер етуі мүмкін, зияны тиюі мүмкін. Сол үшін именно осы жерге қоямыз. Түбін кішкене босатамыз. Босатқаннан кейін кірпікті осылай ашамыз. Кірпік өзі ашылады. Сосын қайтып түбін қысамыз. Сосын пинцетпен осылай апарамыз и аламыз. Міне бізде осындай 3D пучок пайда болады. Және 4D пучок. Осылай аламыз. Осындай жерімізге қоямыз. Мына жерде мен алынған пучокта 5 болып кетті. Біреуін ала саламыз. Түбін осылай ашамыз. Осылай ұстаймыз. Сүртеміз. И біздің осындай 4D пучогымыз дайын. Бүгінгі ақпаратым сіздерге пайдалы болса, маған тіркелуді ұмытпаңыздар және колокольчикті лайк басуды ұмытпаңыздар. Және де тағы да не білгілеріңіз келеді, келесі тақырып қандай болғанын қалайсыздар, маған комментарийға жазып өтсеңіздер, мен сіздердің жауаптарыңызды ескеретін боламын. Және де всем пока, сүйдім.